Мен ойлайм, бизнес-тренингтер ол адамға байланысты, то есть пайдасы адамға қарау керек, адам қалай өзі білімді қалай пайдаланады сол өмірде, бизнесте, сол соған қарау керек. Мен бай болуға үйрететін семинарларға сенбеймін. Өйткені адам өз еңбегімен ақша табу керек. Қатысып та көрмен, шыны керек ондай нәрсеге сенбеймін. Ол дұрыс, конечно. Бизнес нелерге барған дұрыс. Ну, барғаннан кейін, конечно, ішінде араларында дұрыстар да болады, ішінде араларында шарлатандар да болады. Соны дұрыстарын тауып, ол білім алған, конечно, пайдалы ғой. Ондайларға барып көрмеппін, мүлдем. Жаңа мүлдем хабарым жоқ екен. Ешқашан барып көрмеппін, және барғым да келмейді. Себебі оның бәрі өтірік сияқты деп ойлаймын. Осы уақытқа дейін қатысып көрген жоқпын. Өз өмірімен, өзінің несімен жаңағы, өз жұмыстарымен, өз ісімен жаңағы бай болған жақсы құндылықтар бар адам істесе, оған әрине қатысуға болады. Бірақ қазіргідей мысалы ондай көп тренингтердің көбісі ауа сатқан сияқты да, мағына несі жоқ, онша пайдасы да жоқ, несі де жоқ, жаңағы содержаниесі де жоқ, сондықтан бармаймын мен. Иә, курстардың еще конверсиясы болады ғой, мысалы 100 адам оқиды, 10 адамы сол адамнан бір түйінін алады да, соны жемісін көреді. Ал 90% ол білім алмайды, жай уақытын өткізеді деген сияқты ғой, вниманиясына байланысты ғой адам. Менің ойымша сол. Менің ойымша ондай семинарға барудың қажеті жоқ. Қазір әртүрлі заман талабына байланысты әртүрлі өзгерістер болып жатыр ғой. Адамдардың да ой пиғылы әртүрлі, мысалға қандай мақсатта шақырып жатыр, бірінші көз жеткізбей ондайға барудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Иә, негізі пайдасы бар. Мысалға айтсақ, жұмысқа кіретін кезде мысалы семинар өткізуге болады. Сосын басқа да жағдайларда мысалы білмесеңіз семинардан өтуге болады, қарап негіз кейде. Сол семинардың пайдасы негізі бар деп ойлаймын. Иә, семинарлар көп өтілу керек, өйткені ол біздің жаңа нелерімізді, мүмкіндіктерімізді іске асырады. Бизнес тренингтерге өте көзқарасым жақсы. Неге? Өйткені адамдардың көбінесе осындай тренингтің арқасында көп адамдар жетістікке жетеді, направление алады, бір бағыттама алады. Сол бағыттың арқасында олар ақша таба алады. Бизнес тренингтерге сенемін, өзімде қатысып тұрамын, ол жұмыс жасайды, және де сіздерге ақпарат береді, даму жөнінде направление береді, бағыт береді, бағдар. Мен сенемін өз басым. Иә, мен сенемін. Бұл адам өзіне байланысты. Қазір таңда мен осы салада жұмыс жасап жатырмын, аптасына 3 рет мен осы тренингке қатысамын. Бұған сенуге болады. Бизнес тренингтерге қатысу керек деген нелерге мен әрине қолдаймын. Өзім осы жақында болды, уже тренингтерге қатысып жүргеніме. Мен бұл саланы қолдаймын. Менің ойымша аталған тренинг кәсіпкерлер үшін өте қажет. Себебі күнделікті өмірде олар өздерінің бизнесін бастап кету үшін кейбір ақпараттар жете бермейді. Ал тренинг барысында ол кісілерге менің ойымша мотивация жинайды. Мотивация арқылы өздеріне көптеген ақпараттар алып, болашақта өзінің бизнесін алға қарай дамытуға көп үлесі болады деп ойлаймын. Менің ойымша бұл адамның өзіне байланысты, егер байын деген адам болса, оның үстінде қанында кәсіпке ақша жасауға деген бейімі болса, икемі болса, міндетті түрде бұл тренингтерді іліп әкетіп, өзінің септігіне тигізеді, пайдасына жаратады дейді ғой. Оның үстіне қазіргі кезде түрлі мына тренингтер, вебинарлар, интернет парақшаларында тегін түрде өріп жүр, оларды қарап, егер байым деп өзіне мақсат қойса, неге болмасқа. Ал егер қанда болмаса, тренингті көрме, қатыспа, енді білмеймін, оның өзі екі талай. Менің ойымша үйрететін семинарлар адамға өте пайдалы деп есептеймін. Өйткені онда неше түрлі айла тәсілдерді үйретеді, қалай бизнес жүргізу керек екен. Иә, әрине сенемін, бірақ та баю мақсатында емес, өзіме іс тәжірибе жинау мақсатында көптеген тренинг семинарларға қатысып жүремін. Иә, ондай семинарлардың пайдасы өте зор деп ойлаймын. Ең алдымен бірақ тренер таңдай білу керек. Тренер өз ісінің маманы, практик болса, өз ісінің шебері болатын болса, ондай семинарларға бару тиіс деп санаймын. Артындағы адамның есебінен күн көрген ол адал жол демеймін, енді Құранда да айтады ғой, әр нәрсені адал жолмен табу керек. Мысалы, қарызға берсеңіз де пайызсыз, процентсіз беру керек деп. Сондықтан таза адал жолмен еңбек етіп, еңбегіңнің өзіндік құнына сәйкес табыс тапсаң, ол дұрыс. Негізі өзім ойым пайдасы жоқ деп ойлаймын. Себебі оның жаңағы дөңгелек стол, яғни жаңағы оның бәрі жаңағы халықтан ақша жинау, олардың өздерінің бизнесі сондай деп ойлаймын. Жаңағы өздерінің бір курстарын оқып алады. Сіз айтқандай ораторлық или бір курстарды оқиды да, сол курс оқу арқылы
халықтан мотивация беріп халыққа. Сөйтіп, мысалға, оның кіруінің өзі ол не дүңгілек столге ақылы болып келеді. Сол өздерінің бизнесі деп ойлаймын. Оның халыққа ондай айтарлықтай пайда тигізіп жатқанын көргенбіз. Тренинг сөзі ағылшыннан аударғанда үйрету деген мағынада. Белгілі бір мәселеде жетістікке жеткен адам ақылы түрде кеңес береді. Бұл тренингтердің бірі белгілі бір топта жетістікке жеткізсе, енді бірі тек қана ақша шығындаумен шектелуде. Өйткені соңғы кезде елімізде түрлі деңгейдегі семинар тренингтер мен шеберлік сағаттары жиі өткізілуде. Алайда мұндай тренингтерге қатысқан тұлғалардың сағаттап жұмсаған уақыттары табысты өмір сүруге септігін тигізеді ме? Әлде бұл да ақша табудың жолы ма? Жүргізілген сауалнамамыздан қажеті шамалы деген халық пікірі басым болды.